Зәй ішкі ішілер бүлігіндә политехник көлейетінің бірінші курс студентлары үшін ошық ішіклер күні ұзды. Бұл күні алар полиция қызметкерлерінің іші білен яқыннан танышты. Заинском районе у нас два раза в год проводится акция «Студенческий десант». Приглашаем мы и детей 9-х, 11-х классов, и Заинского политехнического колледжа, начиная с 1 по 3 курс. Оқушылар бұл акцияда бектіліп қатнаштылар, мұңа қадаралар полиция іші турында ішітіп кіне білген болғаннар. Бүлік білен танышыны егіт қызлар дежур тесттен башладылар. Хұқық бұзушыларыны вақытлы шатуту изоляторын қорап, текшіру бүлігі іші өзіншеліклеріне түшінділер. Дактилоскопия студентларда айрықша қызықсыну уятты. Дактилоскопируется, фотографируется и вводится в центральную базу. Бүлік қызметкері Елнұр Шакиров қызмет барышында келіп шыққан түрлі хәлләр білән ортақлашты. Білгіш нинди сифатларға ия болырға тиеш һәм кереклі білімні қайда алырға мүмкін болуы турында сөйләді. Соңынан студентлар десанты милиция тарихы музей пішмағында болдылар. Музей экспонатларына студентларына қызметкерлерінің түрлі йыллардағы құралары һәм формалары айрықша қызықсындырды. История Заинской милиции. С самого начала создания со старого Заинска первый отдел милиции. Оқушылар экскурсиядан ғана ғат қалдылар, бәлкі аннан соң оларның әлі полицияға қызмет етерге де келулері бек мүмкін. Адиля Бірханова, Игорь Майоров, Татарстан хабарлары.